сәлеметсіздер ме оқушылар, 7-ші сынып алгебра кітабының 82-ші есебін шығарамыз. Есептің берілуі негізі 3-ке тең дәреже түріне келтіріңдер делінген. Олай болса, біз 1-ші есепке қарайтын болсақ, 9-дың 5 дәрежесі тұр. Енді осы 9-ды біз қайтеміз, негізі 3-ке келтіру үшін 9 3-тің неше дәрежесі екен алдымен табамыз. 9 бізде 3-тің 2 дәрежесі болады, және оның сыртында 5 дәреже болады. Дәреженің сыртында дәреже пайда болды. Дәреженің сыртында дәреже болған кезде біз дәрежелерін көбейтеміз. 2 менен 5-ті көбейтіп, 3-тің 10 дәрежесі болады. Келесі, 2-ші есебіміз, 3 негізге келтіру үшін біз 27 3-тің неше дәрежесі екенін табамыз. 27 бізде 3-тің 3 дәрежесі болады, және оның сыртында тағы мына тұрған 3 дәрежені ұмытпаймыз. Енді дәреженің сыртында дәреже болды, өзара қайтетіледі, көбейтіледі. 3-тің 3 пен 3-ті көбейтіп 9 дәрежесі болады. Келесі 3-ші есеп. 81-ді біз 3 негізге келтіру үшін 81 3-тің неше дәрежесі екенін табамыз. 3-тің 4 дәрежесі 81 болады, және оның сыртында тағы да 4 дәрежесі бар. Дәреженің сыртында дәреже пайда болды. Ол екеуі сонда қайтеді, көбейтіледі, 4 пен 4 көбейтіп 16. 3-тің 16 дәрежесі болады. Келесі 4-ші есеп 243-тің 2 дәрежесі дейді. 243 бізде 3-тің неше дәрежесі екен табамыз. 3-тің 5 дәрежесі болады, және оның сыртында тағы 2 дәрежесі бар. Мына тұрған 2-ні жазамыз ұмытпай. Тең, дәреженің сыртында дәреже пайда болды. Дәреженің сыртында дәреже пайда болған кезде дәрежелер көбейтіледі, яғни 5 пен 2 көбейтіліп, 3-тің 10 дәрежесі болады. Вот осылай, егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп, комментарий қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар. Және де, сіздерге нешінші есеп керек, есептің нөмірін комментарийға қалдырсаңыздар, мен шығарып видео түрінде YouTube-ке салатын боламын.